әкімшілік кедергілердің кесірінен субсидия ала алмай жүрген Ақ ауданы төсағаш ауылының кәсіпкеріне көмек көрсетілді сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті мамандары мәселенің ақ қарасын ажыратып шаруашылық иесіне тиесілі субсидияны алуға жәрдем жасады Тақырыпта төсағашқа барып қайтқан тілшіміз тарқатады аққулы ауданының төсағаш ауылында тұратын жақпаровтар отбасы өткен жылдың күзінен бері мемлекеттен кепілдендірілген субсидияны ала алмай келген шенділер құжаттардағы қымқуат талаптарды сылтау етіп субсидияны сөз бидаға салып жіберіпті содан бұлтырғы егіс науқанынан кеш қалған через қолдау суммы уже не было қолдау арқылы қаражат субсидиялауға болмады біз құжаттарды қайтадан реттеп биылғы жылы бердік құжаттарда былық көп болды біресе құжатты қабылдады біресе қабылдамады осылайша біз егістік жұмыстарына кешігіп қалдық опоздали с работами 31 наурызда ғана мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев төтенше жағдай кезінде азаматтар мен бизнесті қолдау бойынша тапсырмалар бергені белгілі осы ретте өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті мамандары кедергіге тап болған кәсіпкерге қол ұшын созды мәселені құзырлы органның бақылауға алуының арқасында шаруашылық иесі өзіне тиесілі субсидияға қол жеткізді бұл мәселені шешуге тырыстық біздің қызметкерлер біраз жұмыс жасады нәтижесінде шаруашылық басшысы 3 миллион 425 000 тенге көлемінде мемлекеттен субсидия алды положенные государством субсидии аса ірі қара мал өсіріп өз бизнесін дамытып отырған отбасы екістік алқаптарында мал азығына қажетті шөп сондай ақ қауын күнбағыс өсіреді кәсіп иесі ауылға жан Өйткені қолдан келген көмегін аямай қашанда ауыл тұрғындарына жәрдем жасап келеді карантинге қарамастан қазіргі күні ол кісі мына көктемнің қар кетсуімен өзінің техникаларын жөндеп егістік алқапқа дайындық дайындалып жұмыстарын жүргізіп жатыр елімізде шағын және орта бизнесті дамыту үшін түрлі қолдаулар бар басы артық тексерістерге мораторий де жарияланған соған қарамастан әкімшілік кедергілердің кездесіп тұратыны жасырын емес павлодарлық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаментінің мамандары жыл басынан бері отызға жуық адамның құқығын қорғады бақтнұр бейсенбайқызы ниязбек сұмағұлы ертіс ақпарат аққулы ауданынан